Кәсіпкер ме, алаяқ па? Желдегі жарнамаға алданып, соңғы тиынымызды бердік. Бұл біздің редакциямызға хабарласқан жүздеген адамның жан айқайы. Мен аманат құнға 2 миллион 100 миллионды шаруа мекеніне салдым. Менің Алтын көрсе періште жолдан таяды деген. Тұра тұр. Сол кісі Бар, шақырып тұр. Сізге уәдені берген кім? Маған Көңілбай Шүкен. Көңілбай Шүкен. Иә. Қанша ақша ұрланды? Қазіргі уақытта шаруа мекенінің құрамында 400-ге тарта салымшы бар. 400 Ал енді ол адам 400 байқұс ақшасын ала алмай жүр деп сіздің жүрегіңіз қатты ауырып жүр ғой, ә? Бұл пирамида емес, бұл Пирамида. кәдімгі жарнама деп аталады. Бірдеңе шығармаса, сатпаса, бір қызмет көрсетпесе, ол пирамида деген сөз. Ауа, ауа. Сәйкесінше, иә, ауа. Осының Үшінші бәрін жоба. ойлап тапқан сіз ба? Иә, авторым мен. Астарлы ақиқат. Сәрсенбі күні КТК-да.